жапонияда эпид ахуал бара барады кейінгі тәулікте коронавирустан 523 адам қайтыс болды бұл пандемия басталғалы ең үлкен көрсеткіш алдыңғы күні статистикада көңілген көншітпейді жалпы елде вирустан 60 мың адам көз жұмда 10 маңы кейінгі бір ай ішінде тіркелген дені қарттар індеттің өршуіне байланысты жапония билігі қытайдан келгендер үшін шектеу шараларын үш күшейтті өткені қытайда да қазір коронавирус қайта алып барады.